رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мұсылман бауырлар, ағалар, әпкелер, қарындастар, інілер, апалар, аталар. Бүгін сіздермен бірге Алла қалса, Аллах тағаланың қасиетті Құранын үйренудің ең оңай тәсілдері, яғни 120 минутта Құранға түсу әдістемесі арқылы Құран үйренуді бүгін бастаймыз. Алла қаласа, егер күнде бір 12-15 минут уақыттарыңызды Құранға арнасаңыздар, Алланың кәлеміне арнасаңыздар, Алла қаласа 10 күнде Құранға түсетін боласыздар. 10 күнден кейін бір күнде ары кетсе 15-20 минут уақыт, 12 мен 20 минут арасында уақытыңызды бөлсеңіз, қараңыздар, 12 мен 20 минут арасында уақытты бөлсеңіз, сіз 10 күнде Құранға түсесіз. Жинасаңыз 12 минуттан күнде бөлсеңіз 120 минут болады. Ал егер 20 минуттан уақытыңызды бөлсеңіз, 10 күнде 200 минут уақытыңызды бөлесіз. Былайша айтқан кезде 3 сағат 20 минут деген сөз ғой, немесе 2 сағат. Жалпы Құран оқуға сізге кем дегенде 2-ақ сағат. Құранға түсіп кетуге өміріңізді 2 сағаттығыңызды арнасаңыз, ойлаңызшы, Алланың кәләмін өзіңіз оқып жатырсыз. Алланың кәләмін өзіңіз оқып жатырсыз деген сөз. Сондықтан, егер сіз оқуыңыз келсе, өзіңіздің Аллаға деген, былайша айтқан кезде, Алламен тікелей сөйлесуді қаласаңыз, онда сіз не істеуіңіз керек? Алланың кәләмін үйренуіміз керек қой біз. Сондықтан сол әдіске біз бір 15 минут уақытымызды бөлсек күнде. Алла қаласа 15 күнде, 10 күннің ішінде сіз Құран кәрімді ашып, өзіңіз оқитын деңгейге жетесіз. Ал онда сабақты бастадық. Бізде әріп 28 әріп бар. Араб тілінде жалпы 28 әріп бар. Бұл 28 әріпті қалай жаттаймыз енді? Бірінші бәрін айтылуын айтып кетейік. Мына әлиф, бә, тә, фә, джим, ха, хо, дәл, зәл. Бұл сақауызы. Зәл деп айтылады. Мына ро. А мен оны ро деп айтасыз. Мына бізде зә. Сақау емес, қадімгі қазақтың зысы. Мына бізде син, мына бізде син, қадімгі с, қазақтың сысы, жарай ма? Шин, бұл қазақтың шысы. Мына сод, жуансы. Енді қараңыз, жуансы, мына бізде қазақтың қадімгі сысы болды, мына бізде сақаусы болды. Сақаусы. Сонда бізде араб тілінде жалпы қанша? 3 әріп, 3 с деген әріп бар екен. Енді мына дод, жуан. Яғни тіліңізді тісіңізге қарай, азу тісіңіз бар, осы жаққа қарай бұраса, дод деп айтасыз. Сосын мына бізде жуанты, Қара мына т, жуанты, мына жақта бізде тағы да т бар, т деген әріп бар. Сонда т-дан екі екен, біреу жіңішке т, тә деп айтылады, біреу то деп айтылады екен. Енді қара мына дод деп, бұл д. Бізде дәл деген әріп береді, ол да д деген әріп. Бірі жіңішке д, екіншісі жуанды. Валя доллин деп айтады Құранда. Мына бізде жуан з жуан. Мына жуан, мына дәл деген ол жіңішке з еді. Жіңішке плюс сақау з еді. Мына бізде қазақтың қадімгі зысы. Қадімгі з, ешқандай қиналма, зәл деп айта бересіз. Мына бізде айын. Бұндай әріп қазақта жоқ енді. А деген әріп бар, жуан қылып айтасыз. Мына бізде қойын. Мына фә, ф қадім қазақтың фысы. Мына бізде қоф, қазақтың қысы, қоф. Қазақ қиналмайды бұдан. Бұл кәф, бұл к деген әріп. Ләм, л деген әріп. Мим, м деген әріп. Нун деп айтылады, бірақ н деген әріп. Уау, у деген әріп. Хә. Бұл қадімгі х-дан бізде 3 х бар. Бұл х, тамағыңызға ешқандай ауаны тіреме, х демей, х,
х деп айтасыз. Мына х бізде х, тамаққа сәл барады там тіліңді. х, х, х. Бұл да х. Мына жуан х, бұл енді тамақ қырылып шығады. х, хо деп айтылады, жарай ма? Ләм әлиф деген, ләм деген әріппен әлиф деген әріптің қосындысынан шығады. Яғни ләм мен әлифтің қосындысы бізде ләм әлиф береді. Бұл Құранда келеді, жарай ма? Сосын мына бұл қазақтың и деген әріпі. Жалпы осы 28, яғни ләм әлифпен 29 әріп бар екен. Енді бұны біз қалай жаттаймыз? Мына бір қатар, 2, 3, 4, 5, 6, 7 қатар бар. Әр бір қатарға 2 минут уақытымыз кетіреміз. 2 минут уақытымыз кетеміз. Жалпы уақытыңыз саны 14 минут уақытыңыз кетеді. Одан да аз кетуі мүмкін. Бірінші мынаны қайталайсыз. Әлиф, бә, тә, сә деп бір 10 рет қайталайсыз. Бұл ретімен тұр. Сосын бізде ретсіз тұрған жері бар. Соған келесті қайтан ретсізге келіп, соны реттейміз енді. Әлиф, бә, тә, сә еді ғой. Енді әлиф, бә, тә, сә. Осы жақтан айтамыз. Әлиф, бә, тә, сә. Қолыңызды қойып, әлиф, бә, тә, сә. Әлиф, бә, тә, сә. Әлиф, бә, тә, сә деп 10 рет айтасыз. Немесе 20 рет. Жалпы 2 минут осы 4 әріпке 2 минут уақытыңызды кетіресіз. Сосын не істейсіз? Сосын қайтадан жаңа бірінші әріпке барасыз. Екінші қатарды уже жаттай бастайсыз. Екінші қатарды жаттаған кезде не істейміз? Бірінші қатарды тағы да 5 рет қайталады. Әлиф, бә, тә, сә, деп 5 рет қайталады. Жим, ха, хо, дәл. Әлиф, бә, тә, сә. Жим, ха, хо, дәл. Әлиф, бә, тә, сә. Жим, ха, хо, дәл деп 5 рет қайталауыз. Бұл жерде ретімен тұр. Қайттан ретсіз параға қайттан келесіз. Келесті енді не істейміз? Жим, ха, хо, дәл. Енді қайтаным. Әлифпен бірге. Әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл. Әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл деп тағы да бір, бұғанда бір 2 минут уақытыңыз. Одан аз кетірсеңіз, жаттап алсаңыз болды. Сосын бізде қайтан үшінші қатарға келеміз. Үшінші қатарға келген кезде не істейміз? Үшінші қатарға келген кезде біз зәл, ро, зә, син. Бірнеше рет қайталаңыз, қайтан бірге. Бірінші қатармен бірге. Әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл. Зәл, ро, зә, син деп. Тағы бір 10 рет қайталадыңыз. Сосын қайтан бірінші бетке қайтан келесіз. Оны қайтан реттейміз. Біз қайдай әріп бүттік? Дәлге демін. Зәл, ро, зә, син. Сол сияқты. Әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, зә, син деп. Бұнда бірнеше рет қайталасыз. Сізде автоматтық болу керек. Мұнан кем дегенде бір 15 секундта бүткіл әріпті айталатын деңгейге жетуіңіз керек. Оны айтып біттіңіз бе? Қайтадан бірінші бетке қайттан келеміз. Сосын оны қайтан есесіміз. Қайттан төртінші қатарды дәл осылай қайталап шығамыз. Шин, сод, дод, то. Қайдан әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, зә, син. Шин, сод, дод, то. Бірнеше рет қайталадыңыз ба? Сосын төртінші қатардағын жаттап алдыңыз. Енді біз төртінші қатарды не істейміз? Біз ретсіз тұрған жерден оны реттеуіміз қажет болады. Біз қандай әріп еді? Дәл, ро, зә, син, енді шин. Шин, сод, дод, то. Бұны тауып алдық па қайтан? Әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, зә, син, шин, сод, дод, то деп. Бұнда сосын бір рет қайталауын, 5 рет қайталайсыз, қайтан өзін. Шин, сод, дод, то. Бұнда бір 2 минут уақытыңыз 4 әріпке тағы кетіресіз. Бұны жаттап алдыңыз ба?
қайтадан біз бірінші неге барамыз, бірінші әліппенің ретімен тұрғанға. Сосын бізде жуан, айн, ғойн, фә. Бір 5 рет қайталаңыздар, қайтадан әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, зә, син, шин, сод, боб, то, айн, ғойн, фә. Деп тағы да бір жаттағанша мына 5-ші қатар, 6-ші қатар екен, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 5-ші қатар екен. 5-ші қатарды тағы да 5 рет 10 рет қайталаңыз да. Сосын не істейміз? Қайтадан екінші бетке қайтадан өтеміз, е. Екінші бетке қайтадан өтемізде не істейміз? Сол біз әріпті жаңа айтқан зодан болса, ло, айн, ғойн, фә. Ло, айн, ғойн, фә. Қайтадан әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, сосын зә, син, шин, соб, боб, то, ло, айн, ғойн, фә. Ло, айн, ғойн, фә. Ло, айн, ғойн, фә деп айтып кетесіз. Бұны жаттап алдыңыз ба? Ло, айн, ғойн, фәні жаттайсыз да, сосын сіз қайтадан бірінші слайдқа қайттан барамыз. Бірінші неге? Әліппеге, ретімен тұрған әліппеге. Сосын оны қоф, кәф, ләм, мим. Қоф, кәф, ләм, мим дейсіз. Қайтадан әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, зә, син, шин, сод, боб, то, ло, айн, ғойн, фә. Қоф, кәф, ләм, мим. Бұны бірнеше рет қайталадыңыз. 6-ші қатарды қайталадыңыз, 10 рет, 20 рет қайталайсыз. Сосын әріптің қалай жазылуын ескеріңіздер, жарай ма? Сосын бұны қайталадыңызда, сосын сізге не керек? Келесі бетке өтесізді. Келесі беттегі енді бізде қандай еді? Қоф деген әріп бар еді. Жаңа біз қоф, кәф, ләм, мим. Қоф, кәф, ләм, мим. Қоф, кәф, ләм, мим. Қоф, кәф, ләм, мим деп саусағыңызбен прям әр әріптің үстіне қойып оқысаңыз, енді мен әліппесін жіберемін сіздерге, сол әліппеден қарап распечатка жасап алуларыңыз керек. 10 беттік әліппе. 10 беттен кейін 10 бетті оқып біткен соң біз алла қалса уже Ықылас сүресінен бастап Құран оқитын боламыз. Осылай айттыңыз, қайтадан әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, зә, син, шин, соб, боб, то, ло, айн, ғойн, фә дейсіз. Сосын қайтадан қоф, кәф, ләм, мим деп бірнеше рет айттыңыздар. Мына автоматқа жетсе, мына әріптерді жаттап алсаңыз, уже сіз соңғы қатарға өтесіз. Соңғы қатардағы әліппені біз уже жаттауымыз қажет болады. Ең соңғы қатар нун, вау, хә, ләм, әлиф, я. Мына бізде нун, мына вау, мына бізде хә, мына бізде ләм, әлиф, ләм, әлиф, мына бізде я деген әріп. Осы әріпті бірнеше рет қайталайсыз. Қайттан әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро, зә, син, шин, сод, бод, то, ло, айн, ғойн, фә, қоф, кәф, ләм, мим, нун, вау, хә, ләм, әлиф, я деп бірнеше рет қайталадыңыз. Сосын келдіңізде қайтадан келесі неге өтеміз? Бетке өтемізде біз соңғы әріп нун, вау, хә, ләм, әлиф, я деп бірнеше рет қайталайсыз. Нун, вау, хә, ләм, әлиф, я. Нун, вау, хә, ләм, әлиф, я деп бірнеше рет қолыңыз прям қойып. Нун, вау, хә, ләм, әлиф, я. Нун, вау, хә, ләм, әлиф, я. Қайтадан әлиф, бә, тә, сә, жим, ха, хо, дәл, зәл, ро. Сосын бізде зә, син, шин, соб, боб, то, ло, айн, ғойн, фә, қоф, кәф, ләм, мим,
нун, вау, хә, ләм әлиф, я деп айтасыз. Осымен сіздің әріптеріңіз түгел не істейді? Жатталады. Бұл жерде мақсатымыз, сіз неге басынан қайталап жатық? Себебі қайталай берген сайын сіздің көзіңіз үйренеді. Біз ойлағандай жаңағы Құран әліппесін жаттау қатты қиын емес. Біз араб тілін емес, Құранды қалай оқуды үйренеміз. Құранды оқуды үйреніп алсаңыз, сізге қатты қиын болмайды. Қатты қиын болмайды. Не? Құран оқу сізге қатты қиын болмайды. Арабша үйрену қатты қиын болмайды. Сондықтан бірінші Құран әліппелерін дұрыс үйрену болсақ, әріптің қалай шығуын үйрену болатын болса, бізде Алла қаласа араб тілін үйрену қатты қиын. Сондықтан сізбен біздің мақсатымыз үйренген нәрсемізді басқаларға үйрету. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, Құран оқыған адамға әр әріпке бір сауап жазылады дейді. Әлиф, ләм, мим. Әлиф бір әріп, ләм бір әріп, мим бір әріп дейді. Сол әрбір әріпке бір әріпіңізді бір сауап қой. Бір сауапты 10 сауапқа көбейтемін де. Сонда ойлаңыз, шын ниетпен, ықыласпен Құранды үйреніп оқысақ, қаншалаған сауап алып жатыр былайша айтқанда. Аллах тағала бізге мүмкіндік беріп жатыр. Сондықтан сол мүмкіндікті пайдаланып, Құран оқып үйреніп алайық. Ал онда тағы да бір қайталап қойып, сонымен сабағымызды тәмамдайық. Енді қараңыздар, бір реттеп берейін сіздерге бірінші. Әлиф, бә, тә, сә. 10 рет қайталадыңыз тағы да. Сосын джим, ха, хо, дәл. 10 рет қайталадыңыз. Сосын зәл, ро, зә, син. 10 рет қайталадыңыз. Сосын шин, сод, бод, то. 10 рет қайталадыңыз. Сосын ло, айн, қойын, фә. 10 рет қайталадыңыз. Сосын қоф, кәф, ләм, мим. 10 рет қайталадыңыз. Сосын нун, вау, хә, ләм әлиф, я деп 10 рет қайталадыңыз. Алла қалса, енді былайша айтқанда 15 минут уақытыңызды бөлдіңіз, немесе одан да көбірек бөліңіз, немесе біреумен, үйдегі біреулермен бірге жаттаңыз, хикметпен. Келіңіз, бауырым, мен Құран үйретіп жатырмын, әліппе жаттап алайық деп үйретсеңіз, енді кішкентай кішірейіп, ол Құран үйреніп болса, ойлаңыз, сіз бір адамды әліппесін үйретіп қойдыңыз да, әліппе үйретіп қойдыңыз, ол қари болып кетті да, Алланың қалауымен. Сол оқыған Құранның сауабы да сізге келіп тұрады ғой. Ойлаңыз. Сондықтан біздің мақсатымыз, ниетіміз бір мақтану емес, үйрену және үйрету болатын болса, Аллах тағала бізге шәкірт те береді. Мақсат, біздің мақсатымыз бір медресе оқу емес, мақсатымыз бір университет оқу емес, мақсатымыз мешітте оқысаңыз да, немесе басқа бір жерде оқысаңыз да, үйренген нәрсеңізді үйрету болса, нұр үстіне нұр ғой. Сонда бізге мақсат тек қана мешіттегі ұстаздар сабақ беру емес екен, біз де сабақ бере алатын деңгейге жетуіміз керек емес сонда. Сонда біз тек қана Құранды үйреніп қою емес, оқып қою емес, сол Құрандың ішіндегі сөздерге кішкентай мағынасына үңіліп, сол Аллах субхан тағала айтқан амалдарды біз кішкентай орындап жүрсек, айтқан үкімдерді орындап жүрсек, Құрандағы қазақшасын асып алып оқып көрсек күнде, керемет қой. Ол Құранды тірі адамдарға түсірген. Сондықтан одан біз ғибрат алып, сол Құранды оқыған сайын біздің амалдарымыз жақсылыққа қарай біз ұмтылуымыз керек. Ғылыммен, біліммен айналысыңыз, химияны үйреніңіз, физиканы үйреніңіз, математиканы үйреніңіз, дамытайық. Сол арқылы біз Алланы таниық. Сол арқылы біз Алланы адамдардың тануына көмектесейік. Сол арқылы біз исламға көмек берейік, былайша айтқан кезде. Шамамыз жеткенше. Аллах субхан тағала біздің көмегімізге зәру емес, біз оған зәруміз ғой. Сондықтан біз өзіміз үшін, ақыретіміз үшін амал жасайтын болсақ, Алла қаласа нұр үстіне нұр. Сондықтан осымен бүгінгі сабақты бітірейік. Алла қаласа онда келесі сабаққа дейін осы сабақты толық меңгеріңіз. Әліппе сізде
мықты болса, кәдімгідей қай әріпті айтсақ, мына ретсіз тұр ғой, соны түгел айтатын деңгейге жетсеңіз, мына әріп қандай әріп, қоф, мына кәф, то, хә, ләм әлиф ретсіз тұрған кезде де айта алатын болсаңыз, ол кезде сіз керемет деңгейге жеткен боласыз. Онда осымен бүгінгі сабағымызды тәмамдайық. Алла қаласа, келесі сабақта кездескенше аман болайық. Ассаламу алейкум.